ал балаларды суицид жасауға итермелейтін 15 бес сайтпен сілтеме бұғатталды бұл туралы бас прокурор берік мәлімдеді ол кейінгі кезде балалардың өзіне өзі қол жұмсау терегі көбейгеніне алаңдаушылық білдірді прокурорлар әр факт бойынша тергеуді ерекше бақылауға алған қиын тұрмыстық жағдайдағы отбасылармен жұмыс күшейтілген мемлекеттік органдармен суицидтің алдын бойынша шұғыл шаралар кешені әзірленбек